сәлемдер, оқырмандар. Мына кислица деп қоямыз. Қазақша көбелек гүл. Осы гүлінің жағдайы нашарлап кетіпті және оның мына осындай тұқымында, яғни тамырында осындай нелер болады жандай. Бұл жаңа шыршаның несіне ұқсайды? Бір жағынан ананасқа да ұқсайды. Маленький. Сол осылай шіріп-шіріп жартылай түсіп жатыр екен. Көрініп тұрмын сіздерге. Міне, осының горшогын алмастырып жатырмын. Міне. Және осындай қара шіріп топыраққа. Бұны енді бұлай шірмес үшін өте кішкентай ыдысқа, тесіне ыдысқа көп ақтыра берсе де болады. И осылай астына тас салсаңыздар, шіремет суды жіберіп тұрады. Чисті қара құмды салып қойсаңыздар, жіберіп қояды. Жіберіп тұрады суды. Чисті құм салсаңыздар болмайды. Қазір тұрғызу барысын көрсетейін сіздерге.